Ассаламу алейкум. Жеті күн журналистері апта жаңалықтарын ақыл тарасына салат алдымен аңдатпа. Атазаң алда болудың алтын қазығы, Қазақстанның құқықтық мемлекет құрудағы ерекшелігі қандай? Атым қаруымен күрес болашаққа қосқан үлес. Астанада бейбіт күннің белгісіндей боп екі нысан ашылды. Олар несімен маңызды? Жаңалықтар маусымы басталды. Бұл теңеу жаңа оқу жылына да жарасымды ма? Биыл білім саласында қандай өзгерістер болады? Бүгін сенбі Конституция күнінен кейінгі заңды демалыс. Соған қарамастан көп адамның таңсәріден тұрып алғаны анық. Қаласа да қаламаса да себебі каникул бітті. Білім алушылар мен депутаттар үшін. Енді бұрынғы қарабалас өмір қайта басталады. Оқу ордасында да парламент үйінде де. Ойға салып көрсеңіз, оқушылар мен депутаттардың біршама ұқсастығы бар. Екі тарапта портфель ұстайды. Біріншінің қоржыны білімге, екіншісінікі түйткілдерге тола. Дұрысы солай болуы керекті. Тағы бір ортақтық демалыста ауыл аймаққа аттану. Бірақ бұл жағдай барлығына бірдей емес, кейбіріне ғана келеді. Яғни, ата әженің бағасын білсе және ағайынның ахуалын ойласа. Кейде табанға тікеннің кіргені де пайдалы емес пе? Ендеше, қара портфель ұстағандар ондай әсерді сезініп көрді ме екен? Кім қайда болды? Бұл сауалдарға жауап алатын шақ алда. Бүгін 6-шы шақырылым депутаттарының 4-ші сессиясы басталды. Ата заңының 59-шы бабына сәйкес жаңа парламенттік маусымды президенттің өзі ашты. Соңғы екі айдан бері бос тұрған парламенттің ғимаратында бүгін қызу тіршілік. Алдымен ауыл аймақты аралап, сайлаушылармен кездесіп, әрі тынығып келген депутаттар тегіс жұмысқа оралды. Бірін-бірі сағынған әріптестер өзара көрісіп, мәре сәре. Парламенттің 6-шы шақырылымы 4-ші сессиясын ашуға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев арнайы келіп бірден тапсырма жүктеді. Елбасының қос палатаның бірлескен отырысына қатысуы жылдағы дәстүр. Құрметті депутаттар, баршаңызды жаңа парламенттік маусымның басталуымен құттықтаймын. Сіздер жазда өңірлерді аралап, елдің тыныс-тіршілігіменен жете таныстыңыздар. Халықты не толғандыратын қандай мәселелер бар екен көзбен көріп, біліп келдіңіздер. Ол барша қазақстандықтардың әл-ауқатын жақсарту жолындағы қызметтеріңізге қажет, басқарушы ұйымдардың барлығына ол қажет. Кезек күттірмей қолға алынуға тиісті маңызды жұмыстар қазірдің өзінде бізде жеткілікті. Президент 5 әлеуметтік бастаманың алғашқы дайындығына тоқталды. Қосымша бөлінген 21 мың білім гранты, 70 мың орындық жатақхананың құрылысына дайындық басталып кетті. По итогам третьей сессии, как мы уже говорили, парламентом принято 87 законов, в обсуждении которых приняли участие эксперты, представители гражданского общества, средства массовой информации. Все эти годы путем последовательных реформ мы повышаем эффективность государственной системы, стабилизировав взаимодействие всех ветвей власти. Рост ВВП составил 4%, инфляция снизилась до 5,9%, на 24% выросли инвестиции. Движущей силой экономического роста стали не сырьевые сектора, обрабатывающая промышленность, транспорт и сфера услуг. В этих условиях важна качественная реализация озвученных мной 5 социальных инициатив. За короткий срок парламентом, правительством полностью сформирована необходимая нормативная правовая основа. Это позволит улучшить условия жизни почти 6 миллионов казахстанцев. Таким образом укрепляется единство наших граждан, что является ключевым условием дальнейшего развития.
Нурсултан Назарбаев, Сенат пен Мәжіліс депутаттары назар аударуы тиіс жеті міндетті тізіп шықты. Кезек күттірмейтін жайттың бірі өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған азаматтар. Олардың саны 2 миллионнан асады. Әрқайсысы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жобасынан тыс қалмауы тиіс. Азаматтарды еңбекке тартуға жет. Есть часть населения, которая не делает никаких отчислений из доходов и, соответственно, полноценно не охвачена пенсионной системой и мерами социальной поддержки. В этой связи разработаны необходимые законодательные изменения. Для упрощения регистрации самозанятого населения предлагается ввести единый совокупный платеж. Его уплата позволит самозанятым участвовать в системах медицинского, социального страхования, а также пенсионного обеспечения. Шағын және орта бизнес кез келген мемлекеттің тірегі. Президент кәсіпкерлерге түсетін ауыртпалықты тағы да азайтуға пәрмен берді. Тиісті норма заң жүзінде бекітілуі тиіс. Сегодня в этом сегменте работает уже более миллиона субъектов и занято свыше 30% активного населения страны. В перспективе малый и средний бизнес должен стать в экономике главным работодателем. В мае текущего года мною был публично подписан масштабный пакет поправок в совершенствовании регулирования предпринимательской деятельности. Нужно двигаться дальше. Для дальнейшего развития бизнес-среды правительством будет внесен новый пакет законодательных изменений. Бұдан бөлек Нұрсұлтан Назарбаев туризмді дамыту, мемлекеттік сатып алулар туралы заң жобасына тоқталды. Туризмді дамыту шағын және орта бизнес кәсіп иелерінің көбеюіне сеп болмақ. 2023 жылға дейін мемлекет саланы табысты секторға айналдыру үшін субсидия бөлуге дейін әзір. Құрылыстың қарқынды дамуына байланысты тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласында көпшілікті алаңдататын жайттар көп. Жүйедегі қызмет көрсетуші компаниялар мен тұрғындар арасындағы дау-дамай талай жылға созылып келеді. Жұмсалған қаражат пен монополистердің жауапкершілігін бақылайтын уақыт жетті. Опросы показывают, что этот вопрос волнует многих наших граждан из-за недоработанности, несогласованности в работе как тех, кто обслуживает и кто дает эти услуги. Поэтому такое недовольство мы чувствуем со стороны граждан. Требуется обеспечить прозрачность взаимодействия между обслуживающими компаниями, собственниками жилья, контроль за расходованием их средств, ответственности естественных монополистов. Нужно выстроить понятную, эффективную систему управления общим домовым хозяйством. По моему поручению правительством разработан соответствующий законопроект, который будет внесен в парламент в этом году. Мемлекеттік сатып алуларға қатысты айтылатын сын көп. Осы жолы президент депутаттарға нақты тапсырма берді. Кроме того, в парламенте находится важный законопроект по вопросам государственных закупок и закупок квазигосударственного сектора. Он направлен на упрощение процесса закупок, а с другой на повышение их эффективности. Принятие законопроекта позволит снизить коррупционные риски, высвободить средства на реализацию приоритетных задач, улучшить в целом бизнес-климат. Құқықтық мемлекет құруға талпынған Қазақстан үшін заңдарды ізгілендіру өзекті. Қылмыс үшін жауапқа тарту барысында сот жүйесіне ізденіс қажет. Яғни арбаны да сындырмай, өгізді де өлтірмейтін уақыт жетті. Здесь следует найти оптимальный баланс между стимулом и наказанием. Законодательство о административных правонарушениях должно быть стабильным, при этом надо неукоснительно соблюдать принцип соразмерности, ответственности, характеру правонарушения. Мы немало говорим на эту тему и прошлые сессии, и раньше, и занимались этими делами правительство и аппарат президента, но до конца решить этот вопрос не удается. Жалобы со стороны граждан на неполное верховенство наших законов и отношение правоохранительных органов с нашими гражданами остается желать лучшего, и нам надо еще работать над этим. Маусым айында еліміздегі облыстардың қатары Түркістанмен толықты. Рухани өңірдің дамуы үкіметпен жергілікті билікке тікелей тапсырылды. Облыс орталығының Түркістанға көшірілуі әлеуметтік экономикалық тұрғыдан қарағанда емес, рухани жағынан да аса маңызы бар екенін білеміз.
ол еліміздің ең киелі жерлерінің бірі. Тарлан тарихымызда талай тағдырлы шешімдерге осында қабылданған. Есімдері ел тарихында мәңгі жазылған бір туар тұлғарамыз осында жай тапқан. Халық тығыз қоныстанған тұтас оңтүстік өңірдің дамуы жаңа облыс орталығының жұмысының тиімді ұйымдастыруға байланысты. Сондықтан өкімет пен әкімшілік бұл жерде тығыз жұмыс істеу керек. Сонымен бірге республикалық маңызы бар қала мәртебесін иеленген Шымкенттің тыныс-тіршілігі де назарда болуға тиіс. Бір сағатқа жуық заң шығарушы органның алдында тұрған міндеттерді тізбелеген президент рухани жаңғыру аясында атқарылатын жұмыстарға да тоқталып өтті. Биылғы шақырылымның жұмысы оңай емес. Қазірдің өзінде ең маңызды құжаттар парламенттің қарауында жатыр. Әр заң азаматтардың жайлы өмір сүруіне жол ашуы керек. Мен атап өткен жұмыстардың барлығын түпкі межесі елдің тұрмыс-тіршілігін жақсартып, әрі қарай дами түседі. Осы мақсатқа жетуіміз экономикалық, саяси, әлеуметтік, рухани бірлігіміздің мызғымауына тікелей байланысты. Бұл орайда халық қалаулыларына да зор жауапкершілік жүктеледі. Елдің үдесінен шығып, Қазақстанды тұрақты және қарқынды дамыту жолында жемісті жұмыс істейтіндеріңізге сенемін. Іске сәт. Бірлескен отырыстан соң депутаттар залдан кетпей президентпен оңаша пікірлесті. Әңгіме арқауы елімізде жаз бойы орын алған саяси әлеуметтік маңызды оқиғалар. Соның ең негізгісі Ақтау конвенциясы. Каспийдің мәселесін бәрін шешті. Тамаша жерсің. Жағалауда қандай керемет жерлер бар. Біз ана барып жүрген жерлерден көрдік, ол жерде 4-5 ай суға түсуге болады. Алакөлдің жағасы қандай болған, өзіміз барған. Балқаштың ана оңтүстік жағына барған. Анталиядай жасап жатыр жігіттер. Анталияда жасап жатыр. Алакөлде. Әдейі барып көрдік. Биыл 1 миллион адам барды. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесін анықтаған құжатты алдағы уақытта қос палата депутаттары ратификациялауы тиіс. Жалпы жоғары және төменгі палата өкілдері осы сессияда әкімшілік сотты ізгілендіру секілді бірқатар маңызды құжаттарды қабылдайды. Елбасы заңдардың санын емес, сапасына мән беруді тапсырды. Президенттен нақты тапсырмаған қос палата депутаттары жұмыс істеуге сақадай сай, қазірдің өзінде парламент қабырғасында 50-ден аса заң жобасы жатыр. Келесі аптада мәжіліс депутаттары дәл осы залда ең бірінші отырысты өткізіп, ең маңызды құжатты қарайды. Ол 3 жылға арналған республикалық бюджет, яғни президент атап өткен негізгі салаларға бөлінетін қаржы нақтыланбақ. Әсем Қабылбек, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн. Өткен сессияда еліміз үшін өте маңызды әрі тарихи кезеңде атқарылды. Айталық Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалық ету, Шамдағы қақтығысты Шаммен қараған Астана процесін өткізу. Сондай-ақ президенттің 5 әлеуметтік бастамасы да жарияланды. Қос палата осы шараларды және басқа да елбасының тапсырмаларын заңнамалық тұрғыдан қолдауға міндеттелді. Біраз санды сөйлетсек, үшінші сессия барысында қос палатаның бірлескен отырысы 4 рет өткізілген, ал жекелеген отырыстар мәжілісте 38, сенатта 25 мәрте болыпты. Бұл жиындар кезінде 400-ге жуық мәселе таразы басына тартылса керек. Сондай-ақ жаңа саяси маусым басталғанда депутаттардың қарауында 129 заң жобасы жатыпты. Олардың 84-і қабылданып, 65-іне мемлекет басшысы қол қойған. Күшіне енген құжаттардың арасында республикалық бюджетке, салыққа, кеденге, кәсіпкерлікке және жер қойнауын пайдалануға қатысты аса маңызды заңдар бар. Асы мәртебелі Нұрсұлтан Әбішұлы, сізге барлық депутаттық корпус атынан парламентінің 4-ші сессиясын ашып, алдағы жұмысымыздың негізгі бағыттарын белгілеп берген үшін алғысымызды білдіреміз. Және бүгінгі парламенттің алдында қойған барлық міндеттерді 2 палата депутаттары үлкен абыроймен атқарады деп сізді сендіруге рұқсат етіңіз. Ең өзекті мәселе ол мына жұмыс өзін өзі жұмыспен қамтып жүргендерді оны әлеуметтік қамсыздандыру жүйесіне енгізу. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасының орындалуы, оны ары қарай заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз етілуді жалғастыру, біздің Нұр Отан партиясының сайлауалды тұғырнамасын заңнамалық жағынан қамтамасыз ету және 2050 жылға дейінгі бағытталған стратегияны орындау. Мәжілісте қазір 53 заң
заңжобасы бар. Оған қоса өкмет тағы да заңжобаларын жіберек. Ауылдағы өндіріліп атқан өнімдерінің сол мына тұтынушыларға уақытылы жеткізілуін қамтамасыз ететін механизмдерді жетілдіру мәселесі. Екінші, енді көп әлеуметтік мәселелерді емес, қазір енді абаттандыру мәселелеріне де көңіл бөліп отыр. Мынау ауыл аралық тас жолдардың қазір бұзылып, соны қалыпқа келтіру мәселесін айтып отыр. Өткені жасыратын жоқ, кеңес заманында салынған сол тас жолдарымыз бүгінгі таңда әбден өзінің істен шығып, ал енді оны жөндеуге облыстық деңгейден қаражат бөлінбейді. Республика оны облыстың деңгейін жолы деп қарамайды. Бір жағдайымыз бар, оны бізге есімізге алатын, ол заң жобасындағы жағдайлар емес, оны бәріміз қабылдаймыз, ол уақытында келеді, нетеді, түседі. Ал енді орындау жағдайынан, мен ойлайым, парламент тарапынан енді бақылау жағдай керек деп. Неге десеңіз, мынау үй жағдайы 7-20-25, ол қалай, қай жерде кім нетіліп атқан деген, әр өңірдегі әртүрлі олардың келіп тұрғаны, әрбір пікірі бар, бірақ бастауы бар. Соның әрмен қарай қарқын түзетпей, әрінетпей, соның бәрін нетікі дұрыстап айтын етістеу үшін, мен ойлайым, үкімет тарапынан, біз депутаттың тарапынан үкіметтің жұмысына қатты бақылау керек деп. Мысалы, Шымкент қаласы бойынша кезекте тұр адамдардың саны 37 мыңдай болса, ал бағдарламаға өткен 28 арызақ. Ол не деген көрсеткіш? Әрине өте аз, тым аз, ол бір тамшыдай деп айтуға болады. Бұл мүлдем басқа сол. Бүгінгі күні, мысалы, екі тарап бар ғой. Екі тарап бірін-бірімен айтысу керек. Ал ол форматта соттың өзі көмектеседі анау азаматқа немесе жеке компанияға. Олар мысалы түсінбесе немесе келіспесе шешімімен, әрекетімен, онда сот соған жан-жақты көмектесуі керек. Әр қарайда мынау Қазақстан Республикасында қылмыстық жауапкершілікті соны жеңілдету, былайша айтқанда гуманизациялау, бұл процесс осы соңғы бірнеше жыл бойы өзі жүйелі түрде өткізіліп жатыр. Қазір үкімет тиесілі заң жобасын дайындап жатыр. Біз күтудеміз, жылдың аяғына дейін түседі. Шамамен орта және шағын бизнесті өркендету. Біздің экономиканың 50%-дан астам негізгі түсімдерін сол шағын орта бизнес арқылы келтіру. Яғни ол жаңа жұмыс орындары деген сөз. Жалпы Түркістанды дамыту ол бір өңірдің экономикасындағы емі ғана емес, жалпы осы түркі әлемінің күтіп отырған өте бір тарихи шешімдердің бірі деп есептеуге болады. Түркістан бұл біздің түркі әлеміндегі рухани мәдени орталық ретінде дамуы, ол біздің ертеректе келешектегі туризмнің дамуына, экономиканың дамуына, сол өңірдің дамуына, жалпы біздің мынау рухани жаңғыруда атқарылатын үлкен бір шаруалардың бірі болатыны даусыз. Олар да портфель ұстайды, тек салмаға орлау. Бұл қос мағынаға да қосарлана беретін тіркес сыңайлы. Ал біздің айтарымыз баянды болашаққа бастайтын, яғни елді табысқа жеткізетін білімнің салмағы. Бүгін алғашқы қоңырау соғылды. 3 миллионнан аса оқушы партаға отырды. Анығы отырат деген. Олардың 350 мыңға жете қабылы мектеп табалдырығын алғаш аттағандар. Бәрінің де арманы максималды инемен құдық қазуға дайын екеніне дау жоқ. Тек уақыт өте минимализмге ауысып кетпесе болғаны. Себебі бізге керегі, яки үздік 30-лыққа кіруді мақсат еткен Қазақстанға керегі, білімді бәрінен биік қоятын ұрпақ. Бүгін президент Астанадағы нөмірі 85-ші мектепке барды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Тарыдай болғанмен талаптары таудай, балғын шәкірттер осы күнге дейін оқып тоқығандарын елбасыға мақтанышпен көрсетіп жатыр. Техниканың тілін бәрде меңгерген. Бірі роботты бағындырса, енді бірі жастайынан ағаштан түйін түйген шебер. Президент жаңа оқу ордасын аралап, астауыш сынып оқушылармен кездесті, тілдесті. 1200 орынға шықтылған бұл білім ошағының құрылысын Катар мемлекеті қаржыландырған. Бүгінде мұнда 500-ден астам оқушы мектеп кемесіне мініп, білім мұхитына құлаш ұрды.
Біз Шейх Эмирдің тапсырмасымен бұл мектептің құрылысын қаржыландырдық. Бұл жоба Қазақстан мен Катардың тығыз байланысының айқын дәлелі. Біздің елде білім беру саласында мұтуға баса назар аударылады. Сондықтан біз осы оқу ордасының бой көтеруіне қуана демеу көрсеттік. Мектебің мынау классың, осында 10 жыл тұрасың. Бүгін еліміздегі 7000-нан асты мектепте алғашқы қоңырау соғылды. 350 мың бала білім ұясының табалдырығын бірінші рет аттады. Білім күнін атап өтіп отырмыз, өздеріңіз білесіздер. Мынау қазір үлкен Астанадағы 1200 орындық мектептің ашылуына келіп отырмыз. Менің сұрауым бойынша Қатар Эмірі Аль-Тани Мырзаның берген бізге сыйлығы мектеп жетпейді Астанада. Қанша салсақ та бүгін мінекей Қазақстанның 7000 мектебінде 3 миллионнан артқан бала мектепке келді. Оның ішінде алғашқы рет мектеп табалдырығын айтып отырған бүлдіршіндердің саны 350 мың, тек қана Астананың өзінде 18 мың. 23 жаңа мектеп іске қосылды. Осы 42-тің бірінші күнінен бастап ал салынып жатқан мектептердің саны 180-нен артық. Осындай бүлдіршіндер көбейіп, балалар көбейіп, мектептің жетіспей жатқаны бір жағынан жақсы, екінші жағынан ол шешілуге тиісті нәрсе. Білімге барынша көңіл бөліп жатқан еліміз, елдің болашағы білімде, ғылымда, мынау жаңа технологияда, сондықтан мектептен бастап оқуды қазіргі жағдайға бейімдеп оқыту қажет. Ол үшін тиісті мұғалімдер керек. Мұғалімдердің бойына артылатын міндет жылдан жылға өсіп келеді. Жалақысы 30-50%-ға дейін көбейетін болады. Осылай мектептердің жағдайын қарап, балалардың жағдайын қарап, мұғалімдердің жағдайын қарап, жалпы білім беру мәселесін көтеруге жұмыс істеп жатырмыз. Ала жаздай алаңсыз аунап ойын қуған 3 миллион оқушы партаға қайта жайғасып, жаздағы әсерлермен, көрген қызықтармен бөлісіп жатыр. Енді міне қоңыр күзбен қатар білім күні де жетті. Когда вырастите, кем вы станете? Я хочу стать хирургом. Почему? Хочу сделать так, чтобы люди выздоровели. Я еще не определился. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге, класспен тоқылық. Оқысандар балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдымнан іздемей-ақ табылар. Елорда Астанадан Жасын Баркенов және Жандос Петабаров президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн. Осы аптада айтулы дата аз болған жоқ. Солардың басы болып, ядролық сынақтарға қарсы халықаралық іс-қимыл күні атап өтілді. Бұл адамзат ақыл ойының жемісімен күрестегі жеңіс. Президент бастамасымен 1991 жылы 29 тамызда 6 басты аждаханың апанына су құйылды. Семей полигоны жабылды. Осылайша Қазақстан күллі әлемге бейбітшіліктің бесігі ретінде танылды. Сол атақты аспандата түсер тағы бір тарихи іс осы аптада таныстырылды. Қазақ елінің қара шаңырағында бейбітшілік қабырғасы дейтін монумент мемундалады. Айтулы нысанды ашу арқылы алталаш алты құрлыққа үндеу жолдады. Бейбітшілікті сақтаңдар деді. Елбасының сөзімен саптағанда, бұл жер бетіндегі әр адамның бойында болуға тиісті ең басты құндылық, яғни дүйім дүние қаруы мықты державаға айналғысы келетіндерге емес, бейбітшілік үшін күресетіндерге бас июі тиіс. Сонда ғана адам баласы аңсайтын қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман туады. Астанада бой көтерген айрықша монументтің салтанатты ашылуынан Гүлжан Марқабаева ой үретті. Кезілген қару соғыс құралы, ол бар жерде тыныштық болмайды. Қарапайым әрі түсінікті қағида. Оны бәрі біледі, бірақ мойындағысы жоқ. Қаруды билік пен үстемдіктің негізгі құралы деп түсінетіндер одан опық жеп жатса да бас тартпай келеді. Шынымен де мұндай шешім қабылдауға үлкен жігер мен селкеусіз сенім керек. Қазақстан үшін де тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында қолда бар қарудан бас тарту саяси, экономикалық һәм қауіпсіздік жағынан санаға сыймайтын шешім еді. Бірақ болашаққа деген көзсіз сенім, халқына деген қамқорлық, әлемді бейбітшілікке бастау ниеті мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевты осындай батыл шешімге жетелеп әкелді. Еліміздің тарихындағы бүгін тағы да бір елеулі күн. 29 тамызда 1991 жылы
Дүние жүзіндегі алапат ядролық сынау полигонын менің жарлығыммен жабылған болатын. 1949 жылдан бастап Совет одағы кезінде 465 атом қаруын жарып, халқымызға зардап шектірген үлкен зұлматтың соңымен аяғын кесіп тоқтаттық. Содан бері мінеке біздің істеген шаруамызды дүние жүзі бағалап, бүгінгі күнді Біріккен ұлттар ұйымының алдында дүние жүзілік халықтарының атом қаруына қарсы іс-шарасы деген күн деп қабылданды. Сондықтан бұл үшін мереке, бұл Қазақстанға, қазаққа берген дүниежүзілік қауымдастығының үлкен бағасы деп санау керек. 465 жарылыс, ол зұлымдықтың таңбасы ұлт сүйегінен әлі жоғалып кеткен жоқ. Мамандар оның зияны кемінде 5-6 ұрпаққа жалғасады деген болжам айтады. Сарапшылар әлемде ядролық қару саны кем жатыр десе де, атомға қуатты 9 держава бар. Соның екеуі біздің көршіміз. Соны біле тұра одан бас тарту, бас тартып қана қоймай, тұтас әлемді бейбітшілікке шақыру. Қуатты экономика құру Қазақстанның қолынан келді. Әлемді қауымдастық әлдеқашан қазаққа бейбітшілік халық деп бағасын берсе, оның көшбасшысын көреген саясаткер ретінде құрметтейді. Біздің еліміз атом қаруына қарсы бүкіл елдердің көшбасшысы атағы бар. Оны біз орындап келе жатырмыз. Астанамыз көп халықаралық ұйымдардың кездесетін жері болды. Мәселелер шешетін жері болды. Енді мінекей бүгін үлкен мынандай монумент ашайық деп отырмыз. Ақтөбеліктердің Астананың 20 жылдығына жасаған сыйлығы. Бұл монументтің символы дүние жүзіне біз адамзатқа жар саламыз. Атом қаруына қарсы күресу қажет деп. Келер ұрпаққа ұмытпаңдар деген осындай үлгі қалдырамыз. Жоба негізіне президенттің әлем 21-ші ғасыр антиядролық манифестінің идеясы енгізілген. Сондықтан нысан дәл 29 тамыз халықаралық ядролық сынақтарға қарсы әрекет күнінде ашылды. Ондағы мақсатымыз осы бейбітшілік қабырғасы арқылы Қазақстанның елбасының дүниежүзінде бейбітшілікті сақтау жөніндегі жүргізіп отқан саясатын көрсету. Бұл қабырға мынау ядролық жарысты тоқтату деп қабырғасы деп есептелінеді. Тарихтан белгілі ұлы Қытай қабырғасы қорған үшін салынды. Берлин қабырғасы бір ұлтты екіге бөлді, ал біздің бейбітшілік қабырғасы адамзаттың амандығына арналады. Үш бөлікті композиция үш мағына. Біріншісі даралық, екіншісі үміт пен еркіндік, үшіншісі бейбітшілік пен келісім. Үш бағытта біз үшін ғана емес, бүкіл адамзат үшін ортақ құндылықтар. Войны, которые происходят вот в мире. Адамзат соғыстан аздардап шеккен жоқ. Өз тарихында 3600 ұрысты бастан өткізіпті. Жыл сайын кем дегенде 3 аймақтық жанжалдар туады. Қабырға қорған емес. Мемориалды байқап тұрсаңыздар, қабырға өріліп барып, жапыраққа айналып кетеді. Ұлттарды үйістіру, оларды бір шаңырақ астына жинау деген тілектен туған дүние. Мемориалға әлемнің 51 тілінде бейбітшілік сөзі қашалып жазылған. Бұл сөздің қадырын Қазақтан артық түсінетін халық жоқта шығар. Қазақстан тәуелсіздік алғалы бері бейбітшілік ұстанымынан айныған жоқ, айнымайды да. Себебі биіктерге тек бейбіт жолмен ғана жетуге болады. Гүлжан Марқабаева, Айдос Меделбеков, Президент Телерадио кешенінің көмегімен жеті күн. Қазақстан жыл сайын ядролық сынақтарға қарсы халықаралық іс-қимыл күнінде бейбіт қадам жасап, жаңа бастамаларды жаһанға жария етеді. Мәселен, былтырғы жылы МАГАТЭ-нің төмен байытылған уран банкі ашылған. Ал биыл Астанада томотерапия және ядролық медицина орталығының ғимараты іске қосылды. Елбасы нысанды аралап көріп, заманауи озық технологиялардың жұмысымен танысты. Солардың бірегейі томотерапия HIHD құрылғысы. Ол онкологиялық дертті нақты әрі жоғары сапалы сәуле беру арқылы емдейді. Президент медициналық мекеменің қызметкерлерімен ой бөлісу кезінде онкологиялық ауруларға диагностика жасап, оларды емдеу барысында заманауи ғылыми әдістерді қолданудың маңызын атап өтті. Сонымен қатар мемлекет басшысына медициналық құрал жабдықтар мен препараттар шығаратын жаңа кәсіпорынның қызметі жөнінде мәлімделді. Томотерапия және ядролық медицина орталығы халықаралық стандарттарға сәйкес емдеу үдерісі мен сапасын оңтайландыруға және жетілдіруге. Сондай ақ алдағы уақытта сырттан келетін науқастарға медициналық көмек көрсетуге зор мүмкіндік береді. Яғни медициналық туризмді дамытудың аясы кеңейеді деген сөз.
Қазақстан ядролық қараусыз әлем құруда көпке үлгі. 29 тамыз күні мемлекет басшысы ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы шарт ұйымының атқарушы хатшысы Ласина Зербаны қабылдаған. Сол кездесуде аса мәртебелі мейман біздің елге әлгіндей баға беріпті. Сондай-ақ күнтізбеде 29 тамыздың ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні ретінде белгіленуі Қазақстанның бастамасы деп айрықша атап өткен. Рад вас приветствовать в Казахстане, господин Зерба. Сегодня день действий против ядерных испытаний, ядерного оружия. Этот день возник по нашему предложению, как вам известно. Все началось с того, что мы в этот день, в 91 году прошлого века, закрыли крупнейший в мире ядерный полигон. После этого и Невада замолчала, и другие полигоны перестали свои испытания. От арсенала ядерного оружия отказались в свое время. И все это позволило выдвинуться нам в лидеры антиядерного движения. И эту обязанность до сих пор несем. И вы постоянно участвуете вместе с мамой, помогаете, и мы вам благодарны. На 70-й сессии Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций я выступил с инициативой «Манифест мира». И сегодня, в этот день, мы открываем стену мира, где этот манифест будет напечатан в нескольких языках, и приглашаем вас быть вместе с нами. Ел аумағында МАГАТЭ-нің төмен байытылған уран банкының ашылуы, жаппай қырып-жою қаруын таратпаудың көрінісі әрі Қазақстанға деген әлемдік қауымдастықтың сенімі. Ұйым бейбітшіліктің сақталуы үшін ұлы дала елімен ұжымдаса отырып, әрекет етпек. Ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы шарт ұйымының атқарушы хатшысы Ласина Зерба Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесуде осылай мәлімдеді. Қарусыздандыру жұмысына үлес қосу менің де қызметіме кіреді. Айта кетейін, дәл осы халықаралық ядролық сынақтан бас тарту күні сізбен жолығу мен үшін өте маңызды. Мен қазір шыға салып, ең бірінші халықаралық қоғамдастыққа семей полигонын жапқан адаммен кездескенімді хабарлаймын. Осы аптаның тағы бір айтулы мерекесі Конституция күні. Атазаң біздің берен сауытымыз, оның өн бойында алда болудың алгоритмі жатыр. Сондықтан оған заман талабына сай өзгерістер енгізу маңызды, яғни тірі ағза іспетті дамытып отыру керек. Астанаға ақиқаттың алдаспанын ұстаған әлемге әйгілі заңгерлердің жиналуы соның айқын көрінісі. Конференцияға келген шетелдік сарапшылармен елбасы да жүздесті. Кездесуде Қазақстанда қабылданған заңдар мен конституция талаптарын орындау жайы талқыланды. Қазақ басшысы тәуелсіздік алған күннен бастап бүгінге дейін ата заңды жетілдіру жолында атқарылған іс-шараларға тоқталды. Сарапшылар Қазақстанның конституциялық құрылым ісіндегі ынтымақтастық пен өзара тәжірибе алмасу мүмкіндігін жоғары бағалайды. Президент қазақ елі азаттық алған тұста халыққа қолайлы ережелерді қабылдамас бұрын Америка мен Еуразияның 20 елінің конституцияларын жан-жақты зерттегенін айтты. Өзгелдің дайын құжатын тұтастай көшіріп алу мүмкін емес. Қолданыстағы конституциямыз азаматтардың құқығы мен бостандығын қамтамасыз ететін шамшырақ. Бүгінгі таңда қол жеткізген жетістіктердің барлығы басты құжаттың арқасы. Нұрсұлтан Назарбаев ата заңға осындай баға берді. Сонымен қатар конституциялық реформаның нәтижелеріне тоқталды. Во-первых, я хочу поблагодарить вас, что вы приехали и принимаете участие на нашем праздновании Дня Конституции Казахстана. Мы постепенно шли, и эта Конституция, которая принята всенародным голосованием в 1995 году, за которую проголосовал 97% избирателей, стал основным законом, по которому мы сейчас живем. Строили наше государство, строили нашу независимость. Это не застывшие. Несколько раз мы заходили в Конституцию, чтобы поменять. В прошлом году последний раз поменяли, чтобы больше дать полномочий парламенту, правительству распределить. Поэтому нам приходилось идти шаг за шагом. Я думаю, те постсоветские республики, которые придерживались такой политики, они как раз не сорвались, двигались. Так что мы можем сегодня констатировать, что успехи Казахстана
Безусловно, они признанные в мире. Мы за 25 лет подняли экономику 22 раза. Естественно, улучшили жизнь. Казахстан стал известным в мире. И толерантность, согласие в многоэтническом государстве, в многоконфессиональном государстве, когда люди могут не бояться осуществить свои религиозные потребности, свой язык, свою культуру, равноправие полностью обеспечено. В этом году состоится 6-й съезд мировых традиционных религий, которые у нас проходят. Другого места нету для того, чтобы проводить. Казахстан является миротворцем. Конституция күні мерекелеу азаматтардың, соның ішінде жастардың арасында конституциялық құндылықтарды дәріптеп таратуға бағытталған тәрбиелік сипаттағы өркениеттің белгісі деп бағалаймын. Бұл қоғамдық үйлесімділік пен тыныштықты, тұрақтылықты жүзеге асыру жолындағы ұмтылыс. Для всех нас это была огромная честь. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауынан шықтым. Біз Қазақстанда қабылданған атазаңды талқыладық. Өз басымда президенттің басты құжатты әлі де жетілдіру керек дегені таң қалдырды. Конституция демократиялық қоғамның талаптарына толықтай жауап беруі тиіс. Қазақстанның конституциясынан үлгі алатын тұстарда жетерлік. Атазаң әрбір азаматтың бойтұмары іспетті. Сондықтан 30 тамыз барша қазақстандыққа ортақ мереке. Елбасы елді осынау айтулы күнмен арнайы құттықтап, бейбіт өмір, игі бастамалар мен бақ береке тіледі. Еліміздің ата заңы уақыт сынынан сүрінбей өтіп, тарихи дамуымыздың жалпылттық бағдарын айқындауда басты мәнге ие болып отырғанын дәлелдеді. Конституция мемлекеттілігіміздің берік іргетасын қалай отырып, ішкі саяси тұрақтылықты қамтамасыз етуге және Қазақстан қоғамын біріктіруге зор үлес қосты. Ата заңымызда жарияланған заң үстемдігі, құқықтар мен босандықтардың мүлтіксіз сақталу қағидаттары, әлеуметтік кепілдіктер мен жалпы адамзатқа ортақ жоғары құндылықтар әрбір азаматтың жанына жақын әрі түсінікті. Қазіргі кезеңдегі қоғамдық және мемлекеттік құрылыстың конституциялық нормалары бүкіл Қазақстан халқы үшін сенімді болашақты қамтамасыз ететін дәйекті даму мен жаңғыру үдерістерінің негізі деп ата заңның қоғамдағы алар орнын айшықтап берді. Заң дегеніміз орындау деген ойды білдірмей ме? Оның өзінде қалауға қарай емес, талапқа сай. Бұл қарапайым азаматтарға да, атқамінерлерге де ортақ міндет. Десекте тізгін ұстағандарға артылар жұмыс ауыр. Осы аптада мемлекет басшысы аса маңызды мәселелерге қатысты атқарылған істермен танысты. Сириядан оралғандарды ұдайы бақылауда ұстауға жет. Бұл президенттің сырбар сыртқы барлау қызметінің директорын қабылдау кезінде жүктеген тапсырмасы. Кездесуде мемлекет басшысына биылғы 6 айда атқарылған жұмыстар мен бұған дейінгі берілген міндеттердің орындалу барысы баяндалды. Нұрсұлтан Назарбаев көрші мемлекеттермен достық қарым-қатынастарды сақтаудың маңыздылығына тоқталды. Сондай-ақ лаңкестік идеяны ұстанатындарға бас мән берді. Біздің көршілерімізбенен тығыз байланыс жасап келе жатырмыз. Солар дұсты сақтап отыру керек осы бағытта. Екіншіден, мұнау көршілердің әлеуметтік органдарымен бірге сырттан келетін жаңағы террористтерді, әсіресе Сириядан шығатындарды, қайтып келетіндерді бақылап, коллегаларымен бірге жұмыс жасау керек. Осы қазіргі негізгі бағыт болып отыр. Қазақстанда мұнай өндіру көлемі 15%-ке өсті. Бұған отандық қаралтын өңдеуші зауыттар қуаттылығының артуы себеп. Бұл туралы президент қабылдауында болған Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы мәлімдеді. Кездесу барысында кәсіпорын қызметінің негізгі нәтижелері мен алдағы даму жоспары сөз болды. Нұрсұлтан Назарбаев энергетика секторын одан әрі өрістету үшін компанияның әлеуетін барынша пайдалану қажеттігін айтты. Ал Сауат Мыңбаев мұнай нарығындағы ахуалды баяндап, компания табысына энергия ресурстарына деген әлемдік бағаның қалай әсер еткенін жеткізді. Мұнай мен газдағы біздің ең үлкен компаниямыз Қазмұнайгаз. Қазір бір деңгейге жақындап келе жатыр. IPO-ға шығарамыз деп отырмыз. Трансформациядан өтіп жатырсыңдар. Цифровизация, оптимизация, бәрін жүргізіп жатырсыңдар.
қазіргі жағдай қалай, болашақ қалай, сол жөнінде айтып бер. Жалпы жарты жылдық барлық жоспарлар орындалды. Әсіресе газдың тасымалдау көлемі 15% өсті. Оның үстіне жаңағы 300 заводтың модернизациясы өткеннен кейін загрузкасы көбейіп, былтырғы мұнайдың өнімді көлемі 15%-ға өсті былтырға қарағанда. Газ, мұнай, газ барлық үлкен мұнай газ өндіретін компаниялардың ішінде бар. Қазақстанның газ мұнай арқылы барлығын бақылап отыратын жағдайы бар. Алдында тұрған мақсаттар өте көп. Әттең деуге де келеді ау, бірақ мақтанарлық тұста бар ғой. Әлем Қазақстан дегенде қара алтынды алдымен ескі алатыны анық. Дегенмен қазынамен қатар тұратын қарекет те бар. Ол бейбітшілік жолындағы батыл бастамалар. Ұлы дала елі тәуелсіздік алғалы бері адамзатқа ортақ ұлы істерді орындап жүр. Тіпті төрткіл дүниеге төрелік айтатын дәрежеге жеткендей. Сол себепті де егемендіктің екі мүшелі ұлы дәуір деп танылды. Демек өзгенің өзегін қазбаламай-ақ Қазақстанның тәуелсіздік тарихынан да өзімізге және еліміздің одан ары дамуына қажетті тағылым алуға болады деген сөз. Елбасының көкейде тұнған көп ойын қағазға түсіріп, тәуелсіздік дәуірі деген атаумен кітап етіп тасқа басуы сондықтан. Сол еңбегінде елбасы азаттық алғаннан бергі басты 33 нәтижені атап өтіпті. Алғашқысы Қазақстанның халықаралық беделді ұйымдарға жетекшілік етуі. Басқасын айтудың басы артық шығар. Бір ғана Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төраға болу, Орталық Азия өңіріндегі басқа мемлекеттерге бұйырмаған тарихи мүмкіндік. Ал енді бұған қалай жеттік дейтін сұрақ туындауы заңдылық емес пе? Қазақ елі тәуелсіздік туын ұстаған сәтте төрткіл дүниеде 4-ші орынды иеленген атом қаруынан түбегейлі бас тартты. Мұндай бейбітшіл қадамға бара алмай отырған мемлекеттер әлі де көп. Ал біз болсақ, атом атамнан қалған мұра емес деп әлі алысып келеміз. Алса берерімізде ақиқат. Бастысы сөзімізден гөрі әрекетіміз әлді. Оған осы жолғы ядролық сынақтарға қарсы халықаралық іс-қимыл күнінде де айғақ табылады. 29 тамызда болған шаралар жайында Бағдат Бектұрғанқызы баяндайды. Жаққа апар бәрімізді ауылдың адамдарын жатқызып қойды. Содан кішкендігінен жер қозғалып, анындай алыстан шар шықты. Саңырауқұлақ сияқты. Әрбір деген бір уақытта қатты гүріл болды. Сол гүрілден кейін ауылдың иттері, мына сиырлар әсіресе мөңіріп иттер үріп түгел тауға қарай қашты. Адамзат тарихында апаттар, соғыстар, қырғындар аз болған жоқ. Бірақ соның бірде біреуі 20-шы ғасырдағы әлем қасіретімен ядролық қарудың сыналуы, қолданылуымен теңгерілмейді. Оның нақты мысалы мына біздің Семей жерінде пайда болған кезінде 49-шыда ашылған сынақ айлағы. 40 жыл бойы жердің үстінде, астында, әуеде 456 рет атом бомбасы жарылды. За 73 года Хиросима мен Нагасаки қаласында жарылған атом бомбасының кесірінен 73 жылдың ішінде 493 мың адам қайтыс болды. Сондықтан біз ядролық сынақтарға қарсымыз. Халықтар арасындағы сенімді нығайтып, достық көпірін орнату қажет. Бұл өте маңызды. Қазір әлемнің 9 елінде 15 мың ядролық оқтұмсық бар. Бесеуіндегі қару жаппай қырып жоюға арналған. Бұл жаһан проблемаларын зерттейтін Стокгольм институтының дерегі. Қазақстан осы әлемдік тажал қаруына қарсы күресте бастамашы болып отырған бірден бір мемлекет. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жаһанды бейбітшілікке үндеп, ядролық қарусыздануға шақырып келеді. Безъядерный статус Казахстана может стать примером и послужить практическим руководством для других стран. Об этом я говорю на собственном примере. Мы создали и укрепили нашу независимую страну, добились ее высокого международного авторитета. Именно отказавшись от ядерного оружия,
и получив гарантии ненападения от ядерных держав. Мы призываем последовать нашему примеру все другие страны. Биыл Невада семей халкаралык антиядролык козгалысының курылғанына 30 жыл. Ал 27 жыл бұрын, 29 тамызда семей ядролык сынақ полигоны жабылды. 2009 жылдың 90-сында Қазақстанның бастамасы бойынша Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы ядролык сынақтарға қарсы халкаралык күнін жариялау туралы шешім қабылдады. Содан бері жыл сайын 29 тамызда семей полигонының ресми жабылған күні атап өтіледі. Это очень важный день. Бұл өте маңызды күн. Биыл ядролық сынақтарға қарсы халықаралық күн аясында алғаш рет жоғары деңгейде ауқымды кездесу ұйымдастырамыз. Мақсат ядролық қарусыз бейбіт өмірге қол жеткізудің маңыздылығын түсіндіру. Бұл бағытта Қазақстан елеулі үлес қосты. Сол себепті ел президентіне алғыс айтқым келеді. Хабар агенттігіне эксклюзивті сұхбат берген Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының төрағасы Мирослав Лайчактың айтуынша, ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы шарт 20 жылдан астам мерзімге ратификациялауға ашық. Шартқа 183 мемлекет қол қойды. Көптеген халықаралық келісімдерге қарамастан жаппай қырып жою қаупі бар қарудан бүкіл әлем бас тарта қойған жоқ. АқШ, Қытай, Мысыр, Иран және Израиль сияқты елдер әлі шартты бекіткен жоқ. Корей Халық Демократиялық Республикасы, Үндістан мен Пакистан әзірге келісімге қол қоймады. Я хочу призвать все государства, которые... Әзірше қол қоймаған мемлекеттерді осы істі аяқтап келісімді ратификациялауға шақырамын. Сонда ол күшіне енетін болады. Қазақстанмен бірігіп бұл бағыт бойынша маңызды үндеу болады деп ойлаймын. Қазақ елі бұған үлгі болары сөзсіз. Сіздің ел халықаралық ұйымда маңызды әрі жауапты рөл атқарады. Бұл орайда Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі мүшелігі соған дәлел. Қазақстан мұнда тек өз мүддесін қорғап қана қоймай, әлем бейбітшілікте өмір сүруі тиіс екендігін аңғартты. Әлемдік деңгейдегі сарапшылар ядролық қарусыздану идеясын қолдап үн қосып келеді. Қазақстанның ядросыз аймақ болып жариялануы және семей полигонының жабылуы үлкен жетістік деп біледі. Это очень важный день, потому что... Бұл өте маңызды күн, себебі қарудың басқа түрі ядролық қару сияқты қауіп төндірмейді. Ресей мен ақыштың қоры қысқарып, Қазақстан ядросыз аймақ болып жарияланды. Алайда аталған қарудың жер бетіндегі қоры адамзатты жойып жіберуге жетеді. Осы тұрғыда Қазақстанның ядролық қаруға қарсы саясат ұстанатыны қуантады және оны іспен дәлелдеп келеді. Ал атомның кез келген түрі адамзаттың игілігі үшін қолданылуы тиіс. Ядролық қарусыздану жолында Қазақстан айтарлықтай рөл атқарады. Астанада өткенді еске алып, болашақты бағдарлау атты халықаралық конференцияға жиылған сарапшылар осындай пікір айтты. Қазақстан бұл процесте белсенді рөл атқарады. Данышпан қазақ ел арқылы біз күллі әлемді қарусыздандыруға қол жеткіземіз деп сенемін. Менің ойымша әлемдегі ешбір ел бұл қару түрін жақтамайды. Тек кей елдерді ядролық қарусыздандыру процесінің кейбір тетіктері қанағаттандырмауы мүмкін. Сондықтан біз мүдделерді тоғыстырып, бір байламға келу үшін жағдай жасауды мақсат тұтамыз. Тағы бір қадам ретінде біз мемлекеттерді ядролық қаруға тыйым салатын келісімді қолдауға шақырамыз. Қазақстан бұл құжатқа ағымдағы жылдың 2 наурызында қол қойды. Қазіргі таңда бұл келісім ратификациялануға дайындық үстінде. Мәскеуде ядролық бақылау сараптамалық бюллетенін шығаратын орталық сарапшыларының айтуынша, Астана конференциясы маңызды келісім шартты насихаттауға мүмкіндік береді. Журналдың редакторы Адлан Маргоев, ядролық саладағы шиеленіс әлі де бар. Сондықтан ядролық арсеналдан өз еркімен бас тартқан Қазақстанның бастамалары аса құнды дейді. Такие действия должны последовать в разных странах, где все еще испытательные полигоны. Сынақ алаңдарын жабу туралы шешімді осындай полигондар бар елдер қабылдауы қажет. Ол жалғасын табуы тиіс. Барлық полигондар жабылған кезде ғана ядролық қаруды сынауға мүмкіндік болмайды. Сонда ғана ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы шарт толықтай өз күшіне енеді. Орта азиялық жойқын қарудан азат аймақ туралы шартты да Қазақстан қолдады. Осы уақытта сіздердің елдеріңіз батыл қадамдарға барып, нақты іс-қимылдар жасағанын атап өткім келеді. Астана конференциясында айтылған ұсыныстар әлемдік қауымдастыққа жетсе, Біріккен ұлттар ұйымының мақсаты орындалады. Семей, Хиросима, Нагасаки сұмдықтары қайталанбайды. Жаппай қырып жою қаруы лаңкестердің қолына түсу қаупі жойылады. Болашағын ойлаған кез келген мемлекет осы дәйектерді назарға алуы тиіс. Бағдат Бектұрғанқызы, Болат Көкенайұлы, Аслан Қаженов, Жетігін хабар агенттігі. Әрине, өткен үлгіге өкпе жоқ.
Заманында ол адамзатты ғаршқа шырған, ол ғылыми қиялдан да күштірек атом қаруын жасатқан. Бірақ дүниенің дидары өзгерді емес пе? Бұл ғасыр бой емес, ой жарыстыратын уақыт. Ал ғаламдағы ақпарат та, инновация да, интернет контент те қысқасы ғылым атаулының барлығы ағылшын тілінің адуынында. Бүгінде бұл тілде 1,5 миллиардтан астам халық сөйлейді. Тағы 1 миллиардқа жуық адам меңгеріп жүр. Демек, кім осы тілді білет, сол ақпаратты емдеді. Сол қарулы адам болады. Егер орысшаға немесе қазақшаға қашан аударылады деп күтіп отыратын болса, онда ескі ақпаратқа қанағат қылудан басқа амал жоқ. Сондықтан ғой, білім саласына жаңартылған мазмұн дейтін түсінігенді. Ендеше, жаңа оқу жылына жаңалықтар маусымы дейтін теңеу жараса кететін сыңайлы өткені жылда өзгеріс. Алдын ала ескерткені ескертпегені бар әйтеуір елдің елең ете қалатыны есте. Түнеу жылы әліппенің әлегі болды. Партаға алғаш отырған бала әріп танып келсін дегенде әңгіме жүрді. Ал биыл елең етерлік қандай ерекше жаңалық бар? Әдеттегідей министрлік бэби-бум деп қуана ма, әлде ата-аналар сыныптар тар деп шуылдай ма? Тақырыпты Сәкен Сейітханұлы сабақтайды. Соңғы 8 жылда елдегі бала туу көрсеткіші айтарлықтай өсті. Жыл сайын 300-400 мың шамасында сәби өмір есігін ашады. Бұл демографиялық жағдайдың біршама жақсарғанын көрсетеді. Қазір мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде бой көтерген нысандар 30%-дан асып, балаларды мектепке дейінгі білім беру ұйымдарымен қамту 93%-ке жетті. Осылайша жұмыс жалғасын табады. Ал жақын болашақта мектеп табалдырығын аттайтын жеткіншектерге білім және ғылым министрлігінің жаңалығы бар. Келесі жылдан бастап 0-ші сыныптың мұғалімдерін дайындауға кірсеміз. Латынша, әліппе және кириллицада букварь базалық оқулықтардың дайындау жұмыстары жүріп жатыр. Оқулықтар 2020 оқу жылына дайындалады. Оқу жылына биыл 3 миллионнан аса бала барса, оның 350 мыңы алғаш рет мектеп табалдырығын аттады. Бұл оқушыларды 7024 мектеп қабылдады. Биылда 1-ші сыныпқа баратындардың қарасы қалың. Мәселен, тек Орал қаласында бүгін 6300 балдырған шәкірт атанды. Былтыр оқу жылында 7 бірінші класс болды, бұл 12 бірінші класс келіп жатыр. Салыстырмалы түрде қарасаңыз, бірінші классқа келу 2 есе өсті деп айта аламын. Бұл 500 балаға жуық мектеп оқуға оқушы санымен артып отыр. Мұндай көріністі бүгін барлық мектептен аңғару қиын емес. Сыныптар саны көбейіп, кейбір білім ордалары 3 ауысыммен сабақ беруге көшті. Білім және ғылым министрі бір жылдың ішінде Астанаға 17 мың бала көшіп келгенін айтты. Олар еркін білім алу үшін 15 жаңа мектеп қажет. Бар мектептерді бір жылдың ішінде салу, ол ешқандай бюджет шыдамайды. Оның екі шешімі бар. Ең біріншісі жекеменшік компанияларды тарту, ол үлкен көмек. Міне балапан программа арқылы біз балабақшалардың мәселенің толығымен жалпы Қазақстан арқылы шештік, әрине жаңағына айтылды, үлкен қалаларда сұраныс бар. Бірақ мына жан басына қаржыландыру механизмі неге Астана қаласынан бастап отырмыз, сұраныс өте үлкен, жыл сайын көбейіп жатыр. Ол бір, екіншіден кезең-кезеңмен ақшасын бөліп, жаңа мектептерді үкімет салып отырады. Жаңа оқу жылының биылда жаңалығы көп. Министрлік 3-ші сынып оқушыларына информатика пәнін енгізді. Бұған дейін 5-ші сыныптан бастап оқытылып жүрген еді. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы шеңберінде ендігі жылы 1-ші сыныптың оқу бағдарламасына да кіреді екен. Қазіргі таңда, қазіргі қоғамда балалардың барлығы компьютерде жұмыс жасау біледі, және де қолдарында әртүрлі телефондар, мысалы, қызығушылықтары өте басым деп ойлаймын. Және де бұл кітапта, кітабы бөлек, мұны жұмыс дәптерімен бірге берілген. Бұнда тек базалық, мысалы, компьютер дегеніміз не, құрылғылары бастап кезде жеңіл берілген. Қиындық ешқандай туғызбайды деп ойлаймын. 3-ші және 6-8-ші сынып оқушылары жаңартылған оқу үлгісіне өтті. Олардың кітабы басқа, бағдарламасы бөлек. Мәселен, бұл үрдіс бала білімінің биік болуын көздейді. Өйткені қазақ тілінен биыл өткен тақырып ендігі жылы қайталанады. Яғни оқушы тілдік жүйені терең меңгеріп шығады. Әдебиет пәндерінде бұрын көптеген авторлардың шығармасын беретін. Мысалы, жүйелі түрде
көне дәуірі әдебиетінен бастап, жыраулар поэзиясы, одан кейінгі 19-шы ғасырдағы әдебиет, 20-шы ғасырдағы әдебиет және бүгінгі әдебиет деп. Оның бәрін 15-20 авторды өтпейді қазір балалар. Әр 90-да 3-4 тақырыптан ғана беріледі. Мақсат бала сол шығарманы түсініп оқып, түсінуіне мүмкіндік береді. Басылып шыққан кітаптардың барлығын осы жылы оқушылар электронды нұсқада да оқи алады. Бұл еліміздің 64-60% мектептеріне ғана қолайлы болмақ. Өйткені қалған білім ошақтарында кең жолақты интернет жоқтың қасы. Интернет жоқ мектептерде біз цифрлық ресурстарын осы мектептің серверіне салып отырмыз. 100% бізде қазіргі уақытта цифрлық ресурстары енгізілген әр мектептерге. Енді тек қана ішіндегі Wi-Fi-ді өткізу, мектептің ішінде, және экрандарды қосу жұмыстарымен біз мына дүниежүзілік банк арқылы 24 миллиард теңге жұмсап, мына ең алдымен ауыл мектептерінің материалдық базалық жағдайын жақсарту және мұғалімдерді дайындау жұмыстарымен биыл бастап кетеміз. Ал жылда сынға ілінетін кітаптар биыл сапалы болады деп сендірді жауаптылар. Сол оқулықтар 99% мектептерге жетіпті. Мұғалімдер жаңадан енген әр пәнмен жете танысқан. Дәлірек айтсақ, соңғы 2 жылда 150 мың ұстаз жаңа әдістеме бойынша даярлықтан өтті. Айтпақшы, осы педагогтардың 60 мыңы осы жылы аттестациялауға қатысып, оның 36 мыңы сыннан сүрінбей өткен. Олардың білігі жоғары болу есебінен 30-50% көлемінде еңбекақылары өсті. Бұл қадам оқушылардың санасына білім нәрін себетін ұстаздар қауымының жігерін еселей түсері анық. Сәкен Сейтханұлы, Жеті күн. Біз осы тұстан тізгін тарттық. Жеті күннен соң жеті күнде жүздескенше аман сау болыңыздар. Жаңа оқу жылын бастаған оқушыларымыз ой жарысында озып жүрсін. Ұлттық санамыз жаңғырып, елдігіміз жасай берсін мәңгілік.